саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 9 сынып геометрия 290 бойынша жиынтық балуға арналған тапсырмалардың бір нұсқасын талдап көрейік. Параллель көшіруде А нүктесі Б нүктесіне көшеді. Осы параллель көшіруде Е нүктесіне көшетін F нүктесінің координаталарын табыңдар делінген. Және нүктелердің координатасы берілген. Сонда бізде А баға көшіп жатыр. Демек көшкенде координаталар қалай өзгеретінін анықтау үшін B'nin koordinatalarını, A'nın koordinatalarını azaltayık. Sonda bizde B'nin ka 1'de minus 9, ostan azaltayık. 7'de minus 4. Sekiz koordinatalarını azaltayık. 1'den 7'ni azaltsak minus 6. Minus 9'dan minus 4'te azaltsak plus bolat. Minus 9'a 4'te olsak minus 5 bolat. Demek 7'ye minus 6'ını olsak bunun koordinatası çıkadı. X'ını olsak minus 4'ye minus 5'de olsak minus 9 çıkadı. Şimdi bizde aytıp dur. Osu paralel köşürde E nüktesine köşetin F nüktesi, F nüktesinin koordinatalarımız X, Y deyip alayık. Sonda bizde X, Y'ka kossak минус 6-та минус 5 координаталарды шығу керек бізде. E нүктесінің координатасы 11-де минус 3. Демек x-ға минус 6-ны қосқанда 11 шығу керек, y-ға минус 5-ті қосқанда минус 3 шығу керек демек. Сонымен x-ға қосамыз минус 6-ны, 1-десе минус 6 деп жазайық. Тең болу керек 11, осы жерден x-ті табайық. X тең болады 11 қосылған 6, осыдан x тең болады 17. Y-ді табу үшін y-ға қосайық минус 5-ті, демек y минус 5 тең болу керек минус 3-ке. Y-ді табу үшін минус 3-ке 5-ті қосамыз, y тең болады, демек 2-ге, демек бізде F нүктесінің координатасы x 17 және 2 болған. Енді тексеріп көрейік сонда. 17-ге минус 6-ны қоссақ бізде 11 шығып тұр. 2-ге минус 5-ті қоссақ минус шығып тұр. Демек дұрыс таптық. Бізде F көшкен E нүктесіне. Сонымен жауабы F нүктесінің координаталары 17'de 2 болады. Екінші есеп, A, B, C нүктелері берілген координаталармен бірінші есебінде так белгілеңіз делінген. Демек координаталық жазықтық сызып белгілейік бірінші тапсырманы орындау үшін. Сонымен сызайық координаталық жазықтық. Сонымен игірік осы. Және бізде екі сөзі. Екі сөзі және игірік осы. Координаталық жазықтық сыздық. Қиылысқан жерін нөл болады. Және бірлік кесіндің таңдап алайық. Бізде екі клеткаға тең қылып алайық. Демек 1, 2 клеткадан кейін бізде 2 болады, және 2 клеткадан кейін 3 болады. Және солға қартайда минус 1, минус 2, және бізде минус 3 болады. Жоғары қартайда 1, 2 клетка бәрлік бүтін сандардың арасы. Өйткен бірлік кесіндіні біз 2 клеткаға алдық. 2 және 3. Төмен қартайда минус 1, минус 2 және минус 3. Енді белгілік А нүктесі 2 де 3. Бізде клеткан сызығы бар. X-тан 2-ден клеткан сызығы кеткен мұнда 3. Осыларды түзу ретінде санасақ, X өсіне перпендикуляр жүргізген деп санаймыз. 2 нүктесінен мұнда 3 нүктесінен.
Осы екі клетканың сызығы мына жерде қиылса да, демек осы жерде бізде А нүктесі болады. Келесі бізде B минус 1 де 1, демек X минус 1, Y 1. Мына жерде қиылса да екен клетканың сызығы, демек осы жерде B нүктесі болады. Келесі С нүктесі 3 де минус 1. X'ın 3 мен Y'ın minus 1 S nüktesi. Şimdi osılardı kosayık. A, B kesintisini kosayık. Sonda bizde A, B, S, 3 bir şart. Yani S men kosayık. 2 nükteni. Sonda bizde A, B, S, 3 bir şart çıktı. İkinci tapsırmanı orındadık. Üç burçtu saldık. Üçüncü tapsırma. Koordinatlar bas nüktesine karaganda simetriyalı bolatınday. Üç burç ABC üç burçına. Üç burç A1, B1, S1 üç burçına bineliniz denilen. Koordinatlar arasının bas nüktesine simetriyalı. Demek A nüktesinin koordinatlar arasının bas nüktesine kossak. Osu uzunduk neşe bolat? Ara sozumuz gerek. O, sonuca birlikke. Şimdi bizde kletkan sızığı var. Oğay, bu nazirde bizde 2 de 3 olsa, demek minus 2 de minus 3'e barat, nazirge barat. Bulayla kossak, sonuca uzunlukta jalgastıramız. O bizde A bir nüktesi osu jerge gelet. Kelesi B nüktesi bulayla sızatın bolsak, jene sonuca jalgastırıp sızamız. Sonuca uzunlukta koordinatalık jasıktıktın bas nüktesinden keyin. Demek ol B nüktesi osı jerge baradı. Demek bul B1 nüktesi boladı. Jene S nüktesini bineleyik. Oşın oysa kosayık edin. Sızbayık koyuk. Bizde kletkan sızıktarı var. Kosamız jene jalgastıramız sonuca. Demek S1 nüktesi osı jerge bineleyin. S nüktesi S1 nüktesine. Yendi osı 3 nükteni koordinatalarını tabınız deyilmgen. Koordinatalarını tabu için 3 burçtı birinci kosu alayık. 3 burç kılıp. Sonda bize 3 burçımız A1, B1, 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 Енді координаталарын бейнеледік. Үш бұрышты, енді төртінші тапсырма. Үш бұрыш, А1, бұрыш, бұрыш, бұрышының координаталарын табыңыз деген. Табайық, А1-дің координатасын жазайық. Минус 2-де минус 3 болды. Минус 2-де минус 3 болды. Б1 нүктесінің координатасын жазайық. B1'imiz bizde 1'de minus 1 oldu. Yani sonu bizde 0 nüktesinin koordinatası. Minus 3'de 1 oldu. Sonu 4'nci tapsırmanı orındadık. 5'nci koordinatlar bas nüktesine karaganda simetriyalı nüktelerin koordinatalar kalay özgeret. Korunda jasağınız dengen. Sonra korkunç asak, bunun canına jasak görüyük. A nüktesinin koordinatası bizde bastap kuda. 2 de 3 etin. B nüktesinin koordinatası bizde minus 1 de 1 etin. Yani S nüktesinin koordinatası 3 de minus 1 etin. Şimdi salıstırıp görüyük koordinataların. Bizde mün baykası A nüktesi bastapı da 2 de 3. Mında A1 boğanda minus 2 de minus 3 boldı. Koordinatalık jasıktıkın bas nüktesine simetriyalı A1 nüktesine alğanda. Karama karstan bağı özgürüp durumda. X'ı 2 olsa mında minus 2. Mında 3 olsa minus 3 bol. Kelesi bu bir nüktesinin karayık. Mında minus 1 olsa X'ı. Bunda 1 boğan, bunda 1 bosa minus 1 boğan. Bunda da karama karşıdan bağı özgürüp tır. Üçüncüsünde de 3 bosa, bunda minus 3 boğan. Minus 1 bosa 1 boğan. Demek
Beşinci de координаталар қарама-қарсы таңбаға өзгереді. Қорытындымыз. Сонымен 5 тапсырманы да орындадық. Үшінші есеп, берілген фигураның координаттар басы бойынша сағат тілінен қарама-қарсы бағытта 90 градусқа бұрыңыз. Демек бұрайық. Демек бірінші ширекте болса, екінші ширекте орналасады. Жаңадан шыққан фигура. Демек егер сағат болса, әрбір нүктесін көшірейік. Біз төрт бұрыштың төбелерін көшірейік 90 градусқа кейін. Сызық арқылы қосайық. Бізде сонда. Бұл нүктесін 90 градусқа бұрайық. Сонда 90 градус дегеніміз бізде. Мына жерге келеді демек. Және мұнда ара қашықтық сақталу керек. Мұнда бізде 1, 2, 3, 4. Бұлай қартайды, жоғары қартайды. 1, 2, 3, 4. Және бұлай қартай 1. Бұлай қартай мұнда жеріміз 90 градусқа тең болып тұр. Демек Б нүктесі Б1-ге бейнеленді дейтін болсақ, мұнда жерде болады. Келесі А нүктесінде дәл осы олай бұрамыз. Бұлай қарты бізде 6 болып тұр, демек минус 6-та 2 мына жерге келеді бізде сол кезде. А1 нүктесі. Бұны сызбай ақ қояйын. Бұны да сызсақ болады. Түсінікті деп ойлаймын және С нүктесін көшірейік. 90 градусқа бұрайық сағат тіліне қарама қарсы. Және ол мына жерге келеді. Сыбыр нүктесі және соңғы Д нүктесі қалды бізде. Бұлай қарты 7 болып тұр, бұлай 2. Демек мына жерге келеді ол. Минус 2 де 7. Енді сызықтар арқылы қосайық. Сонда бізде жаңадан шыққан бұрған кезде пайда болған фигура осылай болады. Координаттар демек. Мұнда байқасақ Б1 нүктесінде Y-ға 4 болып тұрса, мұнда ол X-ы минус 4 болып ауысты және X'ı 1 olsa Y'ı 1 oldu. Kalanlar da solay özgürdü. Bizge 90 gradus'a bur degen biz burduk. Münajerimiz bize 90 gradus. Her bir nüktesi figurun 90 gradus'a buruldu. 4. Sep berilgen figurağa Y'ın X tüzüne karaganda simetriyalı figura sal denilgen. Sonra salıp kureyik. Ol şimdi biz Y'ın X tüzünü jürgizeyik. Ол түсу бізде 5 сектор есе болады, бұлайынша айтқанда. Бірінші және үшінші шеректен өтетін. Тең 2-ге бөлу керек. Және егер мұнда клеткаларын өлшемдері тең болса, тура бәрлік клетканы тең ортасынан бөлу керек етін.
Bizde bırak bunda kletkaların ölçümleri bir de emes sıyaqtı. Endi Y'den X tüzüğü және осыған симметриал деген сөз, мына әрбір нүктесіне перпендикуляр түсіреміз осы түзуге және сонша созамыз ары қаратай. Мысалға мына бұл нүктесіне перпендикуляр жүргізетін болсақ, мына перпендикуляр бізде 90 градус. Осыны біз sonuçta ağrı sozumuz gerek. Sonra kaç yerge geldi, sol yerde belgülüğümüz gerek. Yani sizlerde dapterde kletkaların ölçümleri bir deyip olu gerek. Nemese tuğra osu sızıkpın bulay büktetin bosaq. Na, sol büktetin kese kaç yerge varat nükteler. Sol yerlerde belgülesek, bizde Y'den X tüzüğüne katısı simetrialı figura şağıdı. Сомен блайнч айтқан мына жерде 5 те 2 болса 2 де 5 болып ауысу керек. Демек бұл нүктесі мына жерге келу керек бізде. Және бұны бір нүктесі дейік. Және С нүктесі бізде былай перпендикуляр жүргіземіз, ары созамыз. Қай жерге барады, сол жерді белгілейміз. Егер клетканың сызықтары дұрыс болса, ол бізде С нүктесі, С бір нүктесіне бейнеленсе, оның координатасы минус 2 де 1 болу керек. Мұнда 1 де минус 2 болса. Және Д нүктесі, былай перпендикуляр жүргіземіз, ары созамыз. Минус 4 те 2 нүктесіне келу керек. Д бір нүктесі, және А нүктесі перпендикуляр жүргіземіз. Осы түзуге ары созамыз сонша. Минус 3-те 4 нүктесіне келу керек ол. Егер бізде клетканың сызықтары тең болса. Сонымен сызықпен қосайық шыққан фигураны. Сонымен осы нүктелерге көшу керек. Координаттарын жазып қойын жаңадан шыққан фигуран және мына ары қашықтықтар сақталу керек. Сонда А1 нүктесі бізде болады координатасы. Минус 3-те 4 және Д1 нүктесінің координатасы бізде минус 4-те 2 болу керек. Және С1 нүктесінің координатасы бізде минус 2 де 1 және Б нүктесі Б1 нүктесіне бейнеленсе бізде 2 де 5 болу керек. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.